Бисмилла рахман рахим. Аға, мына сұрақтар қойылады, соның ішінде бір сұрақ: жеті атаға қалай жалғанамыз дейді. Осы алдында сұхбатта айтып кетіп едіңіз, жаңағы қаралықтан құтылудың 15 қадамы деп. Сол сияқты бір өздерінің бір ережелері бар шығар, жеті атаға қалай жалған, сол туралы айтып кетсеңіз. Әрине, бұл енді біз қазіргі бұның бәрі біз енді бір жаңалық ашқандай боламыз да, бұл жаңалық емес, бұл біздің қазақтың өзіміздің әдет құрып салтымызда бар ғой. Жеті атасын білмеген жетесі деп айтады дейді. Жете деген өзі ақылдың санадан сәл төмен тұрған жоғары дәрежесі. Ол енді бұл қазақ халқында да ғана бар десек, ол енді жалған емес. Себебі неге? Қазақ халқында біз мына ілімнің жалпы сопылық деңгейі мен тақуалықтың жоғары деңгейін жеткеміз. Бұл мынау маңдай көзбен байланысты. Яғни жете деген негізі маңдай көзбен байланысты. Мына бастың толық тазаруы, сол жетенің мына бастың масығы дейді, ол Ғиса пайғамбармен байланысты. Яғни Ғиса пайғамбармен байланысты осы мына қуат, ақылдың қуаты. Оның кезінде Ғиса пайғамбарымыз соны бүкіл осы жетел ақылдың дәрежесін көрсеткен, бірақ айтқан: мен кеткеннен бұл жоғалады бұндай, сондықтан мен енді көктен түсетін уақытым болады деген. Да ол неге? Сол жетелік ақыл мына қазақ халқында, осыны нақты біз қазақ халқы сонымен жетемен өмір сүргенбіз. Ол жеті атасын білмеген жетесіз деп айтады деп біз енді кейде ойлаймыз. Енді біз жеті атамыздың зиратын білсек, ат жөнін білсек болды, біз енді жетеліміз деп. Жоқ, ол қате ұғым. Жете деген ол ақылдың қуаты. Яғни біз жеті, ол жеті біздің ой өрісімізбенен, бой өрісіміздің, жеті әлемменен, жеті жерменен, жеті жер жаратым деген сонымен жалғану. Сол жеті жер деген ол былай айтқан кезде мына қуат қой жердің бәрі. Сол жеті жерлік қуат біздің әр қайсымызда, әр пенденің бойында тұр. Сол жеті жерге жалғанымыз Алла тағала, мысалы сен тудың, жеті атадан пайда болдың, бірақ сен енді жеті атадан бір атаны ғана білесің да. Пәленшеден туды, түгеншеден туды дейсің да, соны білесің да. Бірақ әрбір мысалы бесінші атаң мүмкін 10 болды ма, 12 болды ма, 20 болды ма, ол кезде көп балалы болды ғой. Қалғандар қайда? Біз білмейміз. Осылардың бәрі Алла тағала осылай бізді сөйтіп жаратып алып келгенде, біздің әрбір атамыз белгілі бір өрістік жүйемен, белгілі бір жермен байланып тұр мінекей. Біздің жетінші сол сондай мынау, яғни айтқанда бұны ғылым тілінде трансформация дейді, энергия дейді. Қазір трансформация энергия деген осындай жағдай болып жатыр жаратылыстың өзінде. Кеше Астанада мына күннің жарықтарының жетеуін көрсетпейді, айнала шар болып тұр да, күмбез болып тұр ортасында. WhatsApp-та жүр. Осылардың бәрі не? Ол қаяқтан келді? Ол басқа планеталардан трансформация энергияны келіп тұрған мінекей. Ол қуат. Демек Астанада тазару жүреді, үлкен бір өзгеріс болады деген сөз. Ол жерден мінекей ол келді, күмбез басталды. Осы сияқты әр адамның өзінде бір рухани сондай трансформация болады мінекей, міндетті түрде. Мына жеті атамен жалғану, сол жетеліктікпен байланысты біз қазір бұның бәрін біз енді тәжірибеден өткіздік. Жеті атамен жалған кезде қандай жағдай болады? Ол ана қасиетпен, меңгерумен, бір белгілі бір шығармашылық мынау сондай дәрежемен ол байланысты, міндетті түрде. Көшедегі адам келе жатырған, осы ютубқа кірді де осыны көріп қалды да. Иә, ол деген көшеде жүрген адам әлі ештеңе естігенсіз, оған енді не істеу керек? Ол қызығып кетті, жеті атаға қалай жалғанады олар? Енді дұрыс, енді осын заманауи адам, енді қызық осындай біздің рухани өзгерісіміз, біздің әрбір жетістігіміздің. Мысалы Құранның аятын егер де осылай ашып жіберетін болса, біз әлем біз Құранды меңгере алмаймыз, соны бейімделе алмаймыз. Әлемді ібіліс қиратуға ол бір кілт. Сондықтан Алла тағала бізге құпияны әр заманға сайын сол адамдардың өзі дайындайды да, соны меңгеретін, соны көрсететін үлгісін әуелі түсіріп алады Алла тағала. Сосын барып ана құпияны аша бастайды. Сондай үлгі бізде мына ағылменен, мына батаменен бүкіл халыққа ескерте бастады. Біздің арамызда бір керемет болды да, қарасаң анау көшеде жүрген сондайларды алып келеді да, бөр ашу дейді да, қарасаң ертеңіне ол жетелі болып шыға келеді да, жұрттың бәрін ақылайды. Міне сол ғой жете деген. Сол міне сол жетелі болып шықты. Қаншама 7600 аққу сұңқар ашылды, солардың бәрі айналды да мына мағрипаттан жетеден хабар берді. Саналы болған жоқ. Сананы ол Құдай бекітеді ғой. Бірақ сол саналы болуға біз енді соны не істеуіміз керек? Шариғат меңгеруіміз керек. Яғни бұл өзі не нәрсенің де осы екі жақты бағыт болады да.
мынау. Мысалы, арабтардан бүкіл мына қарасаң, арабтар мына шариғаттан олардың оқыған Құранның өзін олар мына оңнан солға қарай оқиды. Біз керінше біз солдан оңға қарай оқимыз. Осының өзінде бағытын көріп тұр ғой. Яғни біз қазақ халқында бізде әулі әмбелерімізбен жетелік саналық деңгей бекен соғылып тұрды. Ясауи бабамыздан. Санмен бекіп тұр, біз кез келген бізге өмірге келген ұрпақ егер таза болатын болсақ, ол мынада оның несінде, жүрегінде, оның қанында мына саналық деңгей болады. Яғни, бала берсің Алла Тағала, сана бер, сана берсің Алла бер деген, осы қазақта тұрған мінекей болды. Саналық деңгей болады. Сол деңгейді біз мына ол тұрған дән ғой Алланың берген. Біз соны тәрбиемен өзіміз салтымызбен өсіруіміз керек. Яғни, олан бір түнде үлкен деген ғұлама шықпаса да, сол қазақтың қан тегін сақтап, әрі қарай бір жалғастыратын сондай бір қасиет тектілік болады. Тектілік деген, осы тектілік жүйені алдықта біз мына бірінші орыстармен мына білімменен алдықта бүкіл сөзіміз терістеп алдық ойының бәрі. Біздің сөзіміздің ойының көбісі орыстардан сөзді алдық керегін, бірақ өзіміздің бар сөзінің бәрін терістеп алдық. Сонан кейін бар, біз қазақтар өзіміздің ата салт дәстүрімізді біз жетел тұрғыда бір-бірін түсінуден қалдық. Сонан кейін, қазір біз жетеміз болмағаннан кейін бір-бірін түсінбейміз. Бәріміз қазақша сөйлейміз, бірақ міне не істеу керек мен осыған келдім ғой. Адам әуелі түсіну керек, сен сөз түсінбейтін болсаң, сен кіммен барамда бірін жетелікке жалғаныммен жетел боламын деген, жетелік деген сөз түсіну ғой, ұғыну. Сөз түсіну керек, сөз түсіну үшін не істеу керек? Бірінші біз басын көтеру керек дейді. Қалай көтереді? Бірінші енді қалай көтересің? Енді оның Алла Тағала тағы да бұның хикметін беріп отыр да. Бұл бірақ уақытша нәрсе. Ол не істейді? Сен мысалы ештемені білмейсің, жеті атаңнан ажырап қалғансың. Кейбіреулер айтады, мен жетімханада өскенмін дейді да. Білмеймін дейді әкем. Бірақ олардың бәріне алжағында тұрған өзінің жеті ата жұрты бар ғой бәрі. Мен ол сен жетім бола бермейді. Сен таңы сондықтан істейді, бұл жерде Алла Тағала бізге Құранның хикметін түсіріп қойған. Міне Құран. Біз айтамыз ғой баса, сен енді алда онда Құран қатым шығарды. Құран қатым шығартсаң, саған қабар келеді деп. Осындай қабар келіп жатқандар көп. Қабар келеді, біреу айтады, мен әкем келді үйге, мүші жарық болып кетті дейді, біреу анау келді, мынау келді. Бұл не? Бұл саған енді біреу әке болса, сен әкеңмен ғана деп тұрсың. Біреудің бір атасы келді, әйтеуір бір жақсылық өзгерісіп, біреу ауруынан жазыла бастады. Бұның бәрі неге? Құдайдың барлығына саған белгі түсті. Міне, Құранда тұр деген. Енді оның ар жағында іздену керек қой енді. Ал мақұл енді, мен аян көрдім шынымен. Мен Құран қатым шығарып, шынымен сонымен жауап келді маған, түсін көрді. Сосын енді осыдан жауап келді. Деген енді менің өмірімде өзгеріс бола бастайды дейді. Біреу жұмыс жоқ еді, жұмысын орналасып жатыр. Біреу әйтеуір өлеңдеп жатыр еді, тұрып кетті осындай. Бұл деген Алланың енді барлығына берген белгісі ғой, дәлелі. Осы дәлел болғаннан кейін бізде егер де сондай бір ақ жетелік емес қарапайым ғана адамдық ақыл боласа, мына қазақта бар алтын шыққан жер белден қазы дейді, бұлақтың көзін аш дейді. Бұл бұлақ сенің бұлағың көзін Алла Тағала ашты ғой сенің ата жұртың. Енді сен не істеуің керек? Сен енді сол саған айтылған сол Құран қатымды саған сол шығарылған сол көрсеткен жерден сен енді соны ақыл сұрауың керек қой енді әрі қарай. Мына көбісі не істейді? Сонымен болады, қайта өзімізге қарсы шығады да. Ол әрі қарай не істеймін деу керек. Сол әрі қарай не істеймін десе, енді оны 15 жылдан бері жазылды. Не істеу керек екен? Кітап тұр мінекей. Ата жолының қазір мінекей бірінші кітапты Құдай қаласа ертең, ол кезінде үш кітап шыққан. Кітап шығып жатыр. Шығып жатыр. Енді мына өлеңменен, бұл өлеңменен соларың бәрін тұжымдамас. Яғни Абай Шәкәрімді біз қалай түсінеміз дегенге мына психология. Қазақтың психологиясы осы кітап енді Құдай қаласа бірінші кітап шығады. Бұл түстердің кілті енді. Бірақ бізге рух деген не, жан деген не, соны қалайымызбен, киімді қалайымыз, біздің басымыздан өткендердің бәрін бүге шегесіне жазып қойды. Бірақ халық оқымайды оны. Оқиын десе оған не жоқ. Жалығып кетеді да бірден. Кісінбейді. Сол үшін не істеу керек енді? Соны осы мына сенің өзің арқылы осыны айтып жатырмын бейне жазбаларда. Қазір бір 200-ге қарай жоқтап келген шығар біздің бейне түсірген. Осылардың ішінде біз айтып кеткен жоқпыз. Киімді не істеу керек, мәсі туралы, қамшы туралы айтылды ғой. Қамшы туралы қалай тазалық сауар, тамақты қалай деулу керек, әйелдерде қалай білезік болу керек, жаулық болу керек. Осылардың бәрі айтылды ғой енді. Енді бұлардың бәрін қайта-қайта мені жетелі болсын, осындай қылу деп айтып отқаның өзі мінекей тұр ғой. Сенің өзің ішкі мынау терің жеті қабат, терің тазалығын сақтау керек те міне.
сол жеті қабат тәнің сақтау үшін, мысалы сен сонан өтіп келе жатсың ба, жеті атаға толық жалғанбасаң да, сен өтіп келе жатсың мінекей. Міне көрдің ба, өзі іспен дәлденіп келе жатыр ғой. Сен әлі жеті атаға сен жетелі толық болған жоқсың. Жетелі, егер кімде жетесі толды ма, санаға жол ашылады. Санаға жол ашылды ма, енді сен Құдайдың хабарымен өзің мына айтқанда, оғаш айтқан индивидум. Сен жеке жол тапқан адамсың. Енді сен ешкімнен ақыл сұрамайсың. Кез келген ақылыңды Құдайдан сұрап аласың. Намазыңменен, басқа жағдайыңменен. Мінекей, көп, енді қара, қазір енді не көп, көріп кел көп. Аққу көп, мына баталып беріп отырмыз, анау ұрматымыз дейді. Бірақ халықты бұлардың көбісі алдап атқан білмейміз де біз. Сол көріп беліңде емшіде. Себебі неге? Өздері де білмейді. Себебі неге? Ол себебі ол хабарлар жетелік тұрғыда берілетін хабарлар ғой. Сен жетелі болсаң, соның ақ пен қарасын, өтірік пен расын ажыратасың. Мінекей. Ол қалай? Егер сенде жетелі болатын болсаң, енді жеті атаңа жалғанған белгісі, сенде иммунитет пайда болады. Яғни сен ешқашанда жалаңбас жүре алмайсың. Міне көрдің ба, хабар келді ме? Жалаңбастықты сен жек көресің. Соғысын жалаңбас жүрген әйелдерді қарама қарсылы, сен ешқашанда оны қандай сұлу болсын, сен оны сұлу деп қабылдамайсың. Ішкі дүниен қабылдамайды. Ол саған сұлу емес. Жұрттың бәріне сұлу болсын. Жалаңаш, кәдім көзін қатаңдар жоғын, ол сенің сиған емес, ол ару емес сен үшін. Енді сенде не пайда болады? Ана жамылып жүрген, тұрып жүрген бетінде мына өткенді көрін ағырап белгісі бар, жаны бар әйелдерің бетіне бір қарайсында сенде жүрегің бірден түсіне қояды. Анан жақсы көреді, дүрсілдей бастайды. Осында тұрған бір құндылық бар саған, көрдің бе? Сонда сен өзің солай еркек екенін сезінесің да? Бізде қазір еркек екенін сезіну жоқ, әйелдер бәрі қазір өзің еркектеніп кеткен де, онан өзің түршігіп тұрасың да? Анау жылан атлайын деп тұр саған. Сенің жауың анау тұрғаннан. Осылай жағдай. Міне бұл шайтан. Бұл мінекей, сонда сен бұл неден хабар болды? Яғни сен жеті атаңнан хабар келе бастаған деген сөз. Міне. Мен осылай қарай осылай беріп белгісі. Қарапайым белгісі сен өзіңнің жетең оянды ма? Демек сен жеті атаңнан хабар бар. Егер де сенде бұндай жоқ болса, сен жеті атаңды 77 атаңды да білсең де, сен ол жеті атаңға қуатты тұрып жалғанбаған. Сен өрсің. Міне осындай қарапай осылайсың. Осын енді осыған жету үшін не істеу керек? Әр адам өзін танумен шұғылдану керек. Ол мына барып жұрттың қатесін тауып, сен пәлен жаң білім арқылы мен сені текті қыламын, сені обыңды алып тастаймын, сені латын, осылардың бәрі жетесіктен пайда болады да. Міне бұның бәрі жетесік. Өйткені неге? Олар өздері құдайға болады. Мысалы мынандай, міне бұл да жетесіздік. Айтады, кеше дейді мына кеңес үкіметінің кезінде орыстар бізді қырған, мен орысты мен жек көремін, мен өйткені осы жетесіктен пайда болады. Себебі неге? Біз мен жек көремін, мен олам анауын өйтуім керек, өйтуім керек. Ол сол кезде қырған адамдардың бәрі бұл өмірден өтіп кетті. Солай ғой. Өмірден өтіп кетті. Енді соған қарама қарсы кезінде орыстарды сол бүкіл христиан әлемді қырған біздің Шыңғысхан бабамыз кезінде өзім бабаларымыз ғой, қырды ғой. Әлемдің бәрін кәдімгі мынау отырған нені жөттері деп, мынау отырған не деген пирамидан салғандардың бәрін алып жердің астына тықты ғой бәрін. Өртеді, кейін тіптен тұрған молалардың үйін өртеді. Соны кім істеді? Біздің қазақ бабаларымыз істеді. Міне біздің бабаларымыз жасады ғой. Әлемді жаулап алғанды. Кеше енді ана бастан не қылған біздің Ақсақ Темір біздің бабамыз ғой. Әлем тықырды ғой. Соған енді әлемнің бәрі сол қазақ жек көрсін, не болады? Қарашы, ол неге? Ол сол заманда болды мінекей. Сол заман Алланың үкімін орындады. Солай болу керек болды мінекей. Өйткен даң үшін. Енді кеше ғана немістер біздің қырды ғой. Қандай нелің бәрі? Оның бәрі неден пайда болды? Осылардың бәрі айналып келгенде осы нәсілдердің алмасуы біздің өзіміздің қолдан жасаған мына қынемізге, жауыздығымызға солай жауап берді. Енді қазіргі жұртым Алла тағала бейбіт өмір берді. Не жетпейді қазаққа? Бейбіт өмір бар. Жерден байлық берді. Барлығын беріп жатыр. Соның өзінде де біз қарапайым ғана өзіміздің қазақтық салт дәстүрімізді ар-ұятты меңгеруі жоқпыз. Солай ғой. Сөйтіп жүріп біз енді бәрін айтып алдық, біз осы бұрынғы біз бабаларымыз қалдырған осының бәрін, мұнайдың бәрін біз өзіміз өндіргендей, біз Құдайға қарсы шығып жатырмыз, осының бәрін бүлдіріп жатырмыз, ауа райын ластап жатырмыз. Біз бірде бір мына жерге түкіріп, жерімізге бірде қуат қосып жатқан біз тұтынушымыз қазір. Солай ғой. Біз тек Құдайдың бергенін жеп, соны кәдімгі жақсысын жеп, жаманын шығарушымыз. Енді осылай біздің өмірден өтіп жатыр талайлар.
ештемен білмей ертең солар өмірге қайта келгенде тағы да осындай заманға келу керек па? Өзіңіз ол қазақ қой, ертең олар Алла Тағала бәрін жинап-жинап бір мезгілде аштық болатын, соғыс болатын сондай заман қалып келеді да. Міне сондай заман қалып келеді. Егер де біз қазақ халқында аштық, соғысты Алла Тағала жазбайтын болса, онда оның нәсін ауыстырады да, оны Қытай қылады, оны ана қылады, парсы қылады, Сирияға жібереді. Қазір Сирияда соғысып жатқандардың бәрі неден пайда болады? Осылардың бәрі кезінде өзіне өзіне зұлымдық жасағандар болады мінекей. Жетесіздер. Міне әлемде кімдер соғысады? Жетесіздер. Осындай соны Құранда айтқан, мен сендерге екі рет азап беремін деген. Екі рет азап беремін. Сенің бұл өмірде істегеніңе сен қайттан келіп соны өзің соған жауап берсін. Міне осындайдан пайда болып отыр. Құранның яғни құдіреті қаяқта тұр? Ол тарихатта да жоқ, ол мазхабта да жоқ, ол қазір қарапайым ғана ата жолында тұр. Бұны несін көрсетіп жатырмыз? Бұны осындай қызығып меңгеретіндей өзің сияқтылар көбейсе екен деп жатырмыз да. Бірақ көбісі қазіргі 90% біздің бағымызға келіп жатқандардың бәрі әлі осы дүниелік тірліктен босамайды. Олардың бәріне тек өмірін жақсартып алса, жолы ашылып кетсе, бір бәрі жақсы дұрыс болса, оны қалған керек жоқ. Мен ол неге жоқ? Ол деген сөз ар жағында тұрған мынау саналық дән жоқ деген сөз. Кімде сана дәні болады, ол енді болашағын ойлайды. Мына нәрсені мен неге меңгермеймін? Мен баған қазір дүние емес, маған ұрпағымды құтқару үшін мен осы қасиетті, осы тектілік меңгеруім керек. Қалайда соның жолында күресуім керек деп, онда оғында өз ой пайда болады ішінде мінекей. Сол ана осының ата жолында ондай жоқ емес, бар. Әйелдер де бар, сондай күресуге, қалай да біз осыны меңгеруге деген. Бірақ ол өте аз мінекей. Жақсы аға, жетелі болайық.